6 сынып математика пәні 951 есеп 76 суретте кескінделген сан аралықтарының бірігуін табыңдар дейді. Яғни сандардың арасында бірігуді табу керек. Бірігуді табу қалай болады? Яғни бізде берілген есеп бойынша -6-дан 1-ге дейін, сонымен қатар 3-тен 8-ге дейінгі аралықтар берілген. Бірігу дегеніміз бізге міне 2 аралық береді. Осы екі аралықты біріктіріп жазамыз, яғни осы сандарды біріктіріп ала саламыз. Бізде берілген бірінші тапсырма бойынша -6-дан 1-ге дейін дейді, және 3-тен 8-ге дейін, яғни бірігуіміз -6-дан 1-ге дейінгі кескінмен бірігу 3-пен 8-ге дейін. Бұл жерде тік жақшамен берілген, өйткені -6-дан 1-ге дейін боялған қара нүктемен берілген, ал ашық нүктемен ақ нүктемен берілген 3-пен 8-ке дейін. Сондықтан бұны жай жақшаға алып жазамыз. Бірігу дегеніміз мынандай белгі, яғни екі аралықтың ортасына бірігу белгісін қойып жазамыз. Олай болса, бірінші есебіміздің жауабы осындай болады. Яғни екі ортаны біріктіру арқылы екі аралық біз осылай жазамыз. Енді екінші есепке өтетін болсақ, бұл жерде қандай аралық берілген? Шексіздіктен -1-ге дейін және 5-тен 9-ға дейін аралық берілген. Бұл жердегі аралықтар шексіздіктен -1-ге дейін, -1 бізде қара нүкте болғандықтан тік жақшаға алынады және бірігуі 5 пен 9-дың аралығы. 5 пен 9-ды біз қарапайым жақты жай жақшаға аламыз, өйткені бұлар ақ нүктемен берілген. Яғни екі аралықтың бірігуі деп осы түрде жазамыз. Екінші есептің шешімі осы түрде болады. Енді үшінші есебімізге өтетін болсақ, бұл жерде қараңыздар. Аралықтар қалай берілген? -2-ден 2-ге дейінгі аралық деп тұр. Яғни -2-ден 2-ге дейін берілген. Сонымен қатар келесі аралығымыз 0-ден бастап 4-ке дейін. Яғни қараңыздар, бұл жерде аралықтар бір-бірімен қиылысып тұр. Олай болса, бірігуімізді біз -2-ден 4-ке дейін, яғни екі шеткі сандарын жазу арқылы жазамыз. Бұл жерде -2-міз бізде тік жақшамен беріледі, бұл жерде -2 дегеніміз қара нүктемен берілген. Ал 4 дегеніміз бізде бұл жерде жай ақ нүктемен беріліп тұр, сондықтан оны жай жақша қаламыз. Яғни екі қашықты жазамыз. Яғни қараңыздар, егер де бұндай жағдай кездесетін болса, біз не істейміз? Ең алғашқы нүктемен, яғни -2-мен ең соңғы нүктенің арасын ала саламыз. Осы түрде жазамыз. Яғни -2-ден 4-ке дейінгі аралық бірігу болып табылады. Жақшаларды дұрыстап жазуды ұмытпаңыздар. Төртінші есепте бұл жерде қалай берілген? -10-нан -7-ге дейін және -7-ден 11-ге дейін деп тұр. Яғни 7 бұл -7 аралыққа кіріп кетпейді, яғни бірігіп тұрған жоқ, сондықтан бұл жерде әрқайсын жеке-жеке жазамыз. -10-нан -7-ге дейін және біріктіру -7-ден 11-ге дейін. -10-нан -7-ге дейін бізде ақ нүктелер жай жақша қалады, біріктіру белгісін қоямыз, содан кейін -7 де жай жақша қалады, өйткені ақ нүкте. Содан кейін 11 бізде тік жақшаға алынып жазылады, өйткені қара нүктемен берілген. Міне төртінші есептің жауабы осы түрде болады. Келесі есебімізге өтіп 952 есеп. Бұл жерде 77-ші суретте кескінделген сан аралықтарының қиылысуын табыңдар дейді. Жалпы қиылысуын табу біріктіруге қарағанда оңайырақ деп есептеймін. Өйткені бізде аралықтар берілген және осы берілген аралықтардың бір мезетте, яғни астыда үстіде боялып тұрған жерлері ол қиылысуға жатады. Мысалға бірінші суретке қарайтын болсақ, -8-ден 6-ға дейінгі аралықты қиылысу деп алсақ болады. Яғни бірінші аралығымыз жалпы негізі -8-ден 6-ға дейін деп тұр, ол жоғарыдағы аралық. Ал екінші аралығымыз -8-ден дейді плюс шексіздікке дейінгі. Яғни бұл кескінде берілген аралықтар, яғни мынау кезеңде, яғни мына кесінде де қиылысып тұр. Яғни қай жерде?
минус 8-ден бастап 6-ға дейін астыда үстіде боялған. Міне осы аралықты біз қиылысу деп атаймыз. Олай болса, біздің есебіміздің жауабы минус 8-ден 6-ны қоса алғандағы жауап болып табылады. Яғни минус 8 және де 6 бізде боялған нүкте болғандықтан кескіні. Квадрат жақ жаға, яғни тік жақ жаға жазамыз. Бұл бізде бірінші есептің шешімі. Енді келесі есепке өтетін болсақ, екінші есепте бізде қалай берілген? Минус 11-ден дейді. 5-тің аралығына дейін және минус 5-тен шексіздікке дейін, яғни плюс шексіздіктің аралығында жатыр. Олай болса, қиылысып тұрған жер бізде минус 5-тен 5-ке дейін аралық. 5 бізде минус 5-іміз бізде ақ нүктемен берілген жай жақшаға алынады және 5 тік жақшаға алынып жазылады, өйткені ол қара нүктемен берілген. Бұл бізде екінші есептің жауабы. Енді қараңыздар, бірінші екінші есепте түсінікті, иә, бізде белгілі бір аралықтар астыда үстіде боялып қиылып тұр. Яғни қиылысу аралығы бар. Ал енді үшінші есепке внимание аударатын болсақ, бұл жерде қандай нәрсе дұрыс емес? Екі аралықтардың ешқайсысы қиылысу жоқ. Яғни қиылысып тұрған жер жоқ. Астыда үстіде боялған аралықты көріп тұрған жоқпыз. Олай болса, бұл дегеніміз бұл есептің жиын жоқ, яғни есептің шешімі жоқ деп, немесе қиылысу аралығы жоқ деп жазсақ болады. Төртінші есебімізге өтетін болсақ, бұл жерде бізде ұқсас, бірінші екінші есепке ұқсас деңгей берілген, яғни минус 7-ден 0-ге дейінгі аралық дейді, және минус 5-ден 4-ке дейінгі аралық берілген. Олай болса, бұл жерде қиылысып тұрған жер, яғни астыда үстіде боялып тұрған жер, минус 5-тен 0-ге дейін. Бұл жерде нүктенің барлығы ашық ақ нүктемен берілген. Олай болса, жай жақшаға алып жазамыз. Яғни минус 5-тен 0-ге дейінгі аралық, бұл қиылысу аралығы болып табылады. Және оларды жай жақшамен жазамыз. Егер видео ұнаса, лайк басып, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.